Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қаламызда кәріз құдығына құлаған 2 жасар бала аман қалды. Ой, упала. Қарқырал ауданына қарасты Көктас ауылына 100 жыл толды. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев Абай ауданының елді мекендерін аралады. Қаламызда кәріз құдығына құлаған 2 жасар бала аман қалды. Тереңдігі 4,5 метр шұңқыр абырой болғанда қалдық суға толы болған. 2 минутта қызынан айырыла жаздаған жасана құзырлы мекемеден 3 күн ішінде еш көмектің болмағанына наразы. Зардап шеккен қыздың жақыны 10 жылдан бері ашық жатқан құдықтардың бетін жабуда жергілікті биліктен сұрап отыр. Ажал аузынан аман қалған 2 жасар Мария тіршілерге болған оқиғаны дәл осылай баяндайды. Анасымен бірге есік алдына кір жаюға шыққан бүлдіршін қас қағым сәтте ашық жатқан құдыққа құлап түседі. Перзентін судан тұншыға жаздаған жерінен алып шыққан анасы көмекке тәртіп сақшыларын шақырғанда көрінеді. Бірақ олар көмектесудің орнына Александраның өзіне кінә таққан. Ол кезде құдық толып тұрды. Егер оның іші бос болса, қызым батып кетер еді. Сол кезде қызым судан атып шығып, оның қолынан тартып алдым. Бұл сұмдық әлі есімнен кетпейді. Әсіресе сол кездегі полицейлердің неге жөндеп қарамайсыз балаңызға деген сөзі. Ал 4,5 метрлік құдықтың ашулы тұрғанына 10 жыл болған. Іші қоқыс пен суға аралас шұңқырдың бетін жабуға ешкімнің қауқары болмай келеді. Сенет жасындағы тұрғындар дәл осындай оқыс жағдайдың алдын алып, талай мекеменің табалдырығын тоздырғандарын айтады. Бұл мәселемен бармаған жеріміз қалмады. Барлық жерде ол жеке сектор құдықтардың бетін өз күштерімен жабыңдар дейді. Ал біздің үйдің тұрғындарының көбі зейнеткерлер, алатындары 40-50 мың. Осыдан біраз уақыт бұрын әкімдіктің бұйрығымен бір ғана құдықтың бетін жапты. Ал одан 2 метр жерде жатқан құдық бізге жатпайды деп жөндемеді. Оны қалай түсінуге болады? Тұрғындар жергілікті әкімдіктің тарапынан бір құдық бетінің жабылуына көлік дөңгелегінің түскені себеп болды дейді. Айта кету керек, бір ауланың өзінде 6 шұңқырдың темір қақпағы жоқ. Есіктері түбіртекке толы болған тұрғындар ай сайын не үшін төлейтінімізді түсінбейміз деп налиды. Водоканал всегда говорит, что мы не на балансе. Біз су арнасына не үшін ақша төлейміз? Ай сайын түбіртектер келеді. Ай сайын ақша төлейміз. Біз өзге мемлекетте тұрған жоқпыз ғой. Мұндағы Нұра пәтер иелер кооперативінің төрайымы да тұрғындардың шағымымен әкімдіктің есігін талай рет жағалаған. Бірақ ондағылардан қазынадағы қаражаттың темір қақпақтарға жетпейтінін естіп, қорғаннан жылы айтқан. Біз иесіз еместігін мен жақсы білем. Бірақ мен әкімдікке барғанда маған неге олай айтады? Мына сұмдықты неге біреу қолға алмайды? Ал Қарағанды су мекемесі Защитная көшесіндегі ашық шыңыраулардың оларға тиесілі емес екенін алға тартты. Десе де мамандар аталған көшедегі ашық шыңқырлардың бетін жабуға дайынбыз деп уәде берді. Қазіргі уақытта кәріз құдықтарын жабуға құжаттар дайындалып жатыр. Келеңсіз оқиғалардың алдын алу мақсатында ертең аталған көшеде шұңқырлардың беттері жабылады. Бір айта кететіні, облысымызда бұндай жайт алғаш рет орын алып отырған жоқ. Естеріңізге сала кетсек, Теміртау қаласында осыдан 2 жыл бұрын 2 жасар бала кәріз құдығына кетіп жазым болған еді. Құтқарушылар бүлдіршіннің денесін тек 3 күннен кейін тапқан болатын. Ал бұл ретте Марияның періштесі қаққан, тек қыздың анасы құзырлы мекеменің 3 күннен бері еш қимылсы жатқанына ашынады. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды гарнизоны нөмірі 52-589 әскери бөлімшесінде бір ай бұрын әскерге шақырылған 104 сарбаз отанға адал болуға ант қабылдап серт берді. Салтанатты рәсімге 5 облыстан келген жас ұландардың ата-аналары жиналды. Толығырақ Гүлназия Мерханқызының материалында. Өз отанын қорғау әр азаматтың борышы мен міндеті. Ал оны басты орынға қою ер жігіттің отанға деген сүйіспеншілігі мен еліне деген адалдығын байқатады. Дәл бүгін төтенше жағдайлар министрі Қарағанды гарнизоны нөмірі 52-859 әскери бөлімшесінде 104 сарбаз ант қабылдады. Қазақстан халқы мен оның заңды сайланған президентінің ақтық демін қалғанша адал болуға, өзімнің егеменді мемлекетімнің
конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Ант қабылдау әрбір әскери қызметші үшін қасиетті рәсім болып саналады. Сондықтан да аталмыш шара командирлердің, арнайы шақырылған ардагерлер мен ата-аналардың қатысуымен салтанатты жағдайда өткізілді. 5 облыстан Алматы, Қызылорда, Қостанай, Батыс және Шығыстан келген жауынгерлердің туған туыстары ұландарының ел алдындағы азаматтық борышын абыроймен атқаратынына сенетінін жеткізді. Балаларым отан алдындағы борышын жақсы абыроймен атқарады деп сенемін. Балаларымның денсаулықтары мықты болсын, өмір жастары ұзақ болсын. Азаматтық борышын аман есен орындап, ата-аналарына, бауырларына қосылуына тілектеспін. Менде жалғыз ұл. Менің перзентім өзі 2 қыз 1 ұл. Соған қарамай, мен азаматтық борышын өтесін деп, осы Қазақстан Республикасына қандай да бір үлесін қоссын деп жіберіп отырмын. Сенемін ұлыма. Өйткені президенттің әрбір сөзі бізге белгілі. Қазақстанда әрбір азамат өзінің несін атқару керек деп сенемін. Енді мерзімді қызмет сарбаздарын 12 айлық жауынгерлік оқу күтіп тұр. Осы уақыт аралығында олар әскери мамандықты өздеріне берілген қаруды меңгеріп, қарулы күштердің жалпы әскери жарғысын жадына сақтауға талпынуы тиіс. Бір жыл әскери қызмет жүргізу саласында әскери есептеу мамандығы бойынша әскери қызмет атқарады. Осы әскери бөлімде құтқарушы және басқа да мамандық иелерін игереді. Ертеңге деген құтқарушылар дайындайтын мамандықтарын игереді. Жалпы әскери бөлімшелерде жас сарбаздар мен толығу науқаны осыдан бір ай бұрын басталған болатын. Ондағы темірдей тәртіп үйдегі ерке бозбаланы жігерлікке, патриоттыққа тәрбиелеп шығармақ дейді олардың командирлері. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Бұйратау мемлекеттік ұлттық паркі табиғатқа серуендеуге және жабай аңдарды көремдеген келушілерін шақырады. 3 жылдық тарихы бар орында қызыл кітапқа енген өсімдіктер мен жабайы құстардың қатары жиналған. Бұйратау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің құрылғанына биыл тура 3 жыл болыпты. Еліміздегі 12-ші ұлттық паркінің жалпы аумағы 90 мың гектар көрінеді. Ерементау мен Осакаров ауданында орналасқан саябақ бүгінде 94 адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Ең бастысы, мұнда қызыл кітапқа енген аңдар мен құстар қатары жетіп артылады. Көлемі 90 мың гектардай, 2 филиалға бөлінеді. Еремен ауданынан, Осакаров ауданынан, Еремен аудан, Ерементауский филиал, көлемі 60 мың гектар, Осакаров ауданынан 28 мың 154 гектар.
400 гектарды құрайтын мына алаңда 450 бас арқар, 74 марал, елік пен доңыз, тіпті бұғыға дейін бар. Желімді қарағаш, 40 құлақ, қалампыр шөп, гернер қызғалдағы секілді сирек кездесетін өсімдіктердің де 450-ден астам түрлері осында. Балерің ішінде 74 маралымыз бар. Біз осы маралдарды 2002 жыл Восточный Казахстаннан алып келдік. 26 бас, сол 26 бастан қазір біз сыртқа 2003-тен бастап уже сыртқа бірше біз 20 марал жібердік, сонан кейін 50 марал. Сол барлық жібергенімізге сыртқа жіберген маралдарымыз 200-ден асады. Жылда біз сол қазір акклиматизация бәрі өтті. Енді маралдар уже осы жердікі үйренді. Ұлттық бақтағы орнитофаунасында құстардың 227 түрі бар. Аз уақыт ішінде Бұйратау бағының құрамына Белодымовск пен Ерементау атты мемлекеттік табиғи қаумалдар қосылып үлгерген. Ал Ажбай мен Бозайғыр өзендері де келушілерін таңғалдыруға асық. 27 техника мен 4 мезгілдің кез келгенін ұтымды пайдаланып, күзетіміз де күшейген, дейді ұлттық саябақтың директоры. Қыс бойы да енді андарды бізде биотехния дейді, сол қыс бойы енді тоже жұмыспен жасаймыз. Қардың жұт болған кезде соларға енді биотехния шөбін беріп, жемін беріп осылай жейміз. Енді сол ең қиын деп өзім ойлаймын, енді күз уақыты. Бізде күзде енді өртке қауіпті. Шөптің бәрі күйіп қалды, жердің бәрі күйіп. Табиғаттың тылсымымен сырласып, таңға жайып аңдар мен құстарды тамашалаймын дегендерді Бұйратаудың ұжымы құшақ жая қарсы алмақ. Гүлназия Мейірханқызы, Қайрат Рашитов, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарқаралы ауданына қарасты Көктас ауылына 100 жыл толды. Мерейтойға орай ауыл жастары мен тұрғындары бір адамдай бас қосып, дүбірлетіп той өткізді. Топырағы тарихқа тұнған елді мекеннің ұлы мерекесін арнамыздың тілшілері де көппен бірге көріп қайтты. Данарлық кемеңгерлік ынтымақпен ақ түскен еңбекпенен шаштарына. Көктасым құтты болсын ұлы тойға. Алып шыққан ғасырдың асқарына. Алыс пен жақынға жар салып, дабыл қаққызған ұлы той қазақы салттан таймай, сал серілерін ән жырымен ашылды. Бір ғасыр бұрын әскери бекініс ретінде бой көтерген елді мекеннің топырағы бұл күні көптің басын тоғыстырған дүбірлі тойдың ордасына айналды. Жергілікті тұрғындарды айтулы мерекемен құттықтауға ағылған жұрттың қарасы қалың. Ардагер ақсақалынан бастап ауыл жастарына дейін осы бір маңызды күнді асыға күткен көрінеді. Бірін-бірі мерекелерімен құттықтаған олар қуаныштарын да жасырмады. Бүгін міне Көктас ауылында үлкен осы ғасырлық той өтіп жатыр. Бұл енді шараны осы ауылдың жастары, ардагерлері, бүгінгі күні осы атқамінер азаматтар өз күштерімен өткізіп жатыр. Осы ауылдың келешегінің барына сенімдіміз, себебі біздің осы Қарқаралы ауданында жаңағы тірек ауыл елді мекендер дейді ғой, енді опорный населенный пункттардың сол шоуының біреуі осы Көктас ауылы. Көктас топырағы талай танымал тұлғаны дүниеге әкелген, өмірдің ағысы мен туған жерінен алшақ тамыр жайған ауыл тумалары тойға арнайы ат басын тіреп көпшілікпен көрісіп жатты. Солардың бірі Виктор Вольф, ұлты өзге жаны қазақ жайсан жігіт, осы ауылды мекен еткен бір топ неміс отбасыларының арасына туған. Бүгінде Германияда тұрып жатқан ол ауыл тойына арнайы келген көрінеді. Родина там, где я родился, я так считаю. Мен отаным деп Көктас ауылын айталамын. Осы жерде туып, осы жерде 30 жыл өмір сүрдім. Балалық шағымның ыстық естеліктері де осы ауылдың топырағымен байланысты. Ойнап күліп бірге өскен сыныптастарым да осы ауылда. Қашан келсем де туған ауылымның тұрғындары мені құшақ жая қарсы алатынына сенімдімін. Тойға жиналған көпшілік алдында тарих куәсі Көктас атты кітаптың тұсаукесері болды. Бұл еңбекте талай жылдар ауылда аянбай еңбек еткен тұлғалар жайлы мәліметтер жазылып, аймақтың тарихи жылнамасы енгізілген. Мынау Ермек бауырымыз бен менің студенттік досым Ырымбаланың кітабының да ерекшелігі бар. Бірінші, тарихи хронология түгел сақталған. Екінші, шама келгенше ауылға еңбек сіңген әрбір адамның тұлғасы көрсетілген. Яғни тарихи тұлғалық сипаты күшті кітап. Осының ішінде суреттері қоса беріліп, кейінгі ұрпақ
ауырына еңбек сіңген азаматтарды ұмытпайтындай үлгі көрсетілген. Салтанаттың жалғасы ұлттық спорт түрлерінен өткізілген сайысқа ұласты. Балуандардың белдесуі көкпар мен аламан бәйге көпшіліктің арқасын қоздырып, тойдың көрігін кіргізе түсті. Жүлдеге талас тартысқа толы болды. Ең бастысы, қонаққа келгендер мен жергілікті тұрғындар көпке үлкен мерекені сыйлаған ауыл жастарына аяусыз алғыстарын білдіріп жатты. Жастары жарап тұрса, ауылдың жарқын болашағына сеніміміз мол деп тарқасып жатты. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақын, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облыс әкімі Бауыржан Әбдішев Абай ауданының елді мекендерін аралады. Іссапарында әлеуметтік және маңызы бар нысандардың жай-күйін бақылаған аймақ басшысы тіршілікпен таласа тармаса еңбек ететін ауыл адамдарының тұрмысымен де танысып қайтты. Облыс әкімінің арнайы келіп жағдайын білгеніне аудан тұрғындары дән риза болды. Неше бие? Қазір 14 бие. 14 биеден 70 литр. Амандық болса, енді былтыр біз 100 литр деген. Осы 14 бие мен? Жоқ, 20 бие байлаған. 20 бие мен? 20 бие байлаған. А биыл не газ болды? Кішкене не погода сол, кенже тұрында. Соны постоянно приходится менять, айбасы отырамыз. Бауыржан Әбдішев Абай ауданының Ялта ауылындағы Светоч ауыл шаруашылық кешеніне барып, өсіп тұрған дәнді дақылдар, көкөніс өнімдерін және қымыз өндірісімен Құлайғыр ауылындағы қайта жаңғыртылған су айдау бекетіндегі қажетті құрал жабдықтар жүйесін бақылады. Сондай-ақ аймақ басшысы бұл ауылдағы жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша қайта жөнделген мәдениет үйіндегі жастардың демалатын орындарымен танысып шықты. Балаларды демалдырып, балаларды әсемдікке тәрбиелеу мақсатында мынау ертегі кейіпкерлерін қатты қалдық заттардан мынадай кейіпкерлерді, ертегілерді жасаймыз. Мұн жерде хан қызы бар, Божия коробка дейді ғой. Бұның бәрін кім жасайды? Біз оқушылар, мұғалімдермен жасап жатырмыз. Қаламызда Юрий Каменецкий мен Эжен Шедриннің фэншуй комедиясының 10 жылдығы аталып өтілді. Әлімбек Оразбеков бірнеше жыл қатарынан Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрында бас режиссер қызметін атқарған. Сондықтан да Қарағанды өнер сүйер қауымы оның шығармашылығымен жақсы таныс. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әлімбек Оразбеков қойған хикая комедия түрінде сахналанған. Алайда мұндай ерлі зайыптылардың бір-бірінің көзіне шөп салу, адам өлтіруге талпыну ұрыс сәттерде кездеседі. Аталған қойылымның басты рөлдерін Василий Злобин, Нелли Штоколова, Галина Турчина сомдады. Бұдан бөзге бұл спектакльде 4 кейіпкердің рөлдері ойналады. Постойте, куда? Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше, қайырлы күн.